Good day, pupils. Құрметті оқушылар, біз бүгін 4-ші тоқсанға арналған 5-ші сынып бойынша бірінші бөлім бойынша жиынтық бағалауды талдамақшымыз. Біздің тақырыбымыз спорт, яғни спорт тақырыбы. Әдеттегідей бұл жобада бізде 2 тапсырма. Бірінші listening. Listen to the speaker and write B if the speaker did the action before, and N if the speaker does this action now. You will listen to the recording twice. Яғни бұл тыңдалым, біз тыңдап, беріліп тұрған іс-әрекеттерді бұрын жасасақ be деп жазамыз, before деген яғни, қазір жасасақ now дейміз. Жасасақ дегенде ол мысалға тыңдаған кезде жасаған адам, Бірден мен уақыт алмай, оның дұрыс жауабын көрсетейін. Мінекей мынау 4-еуі бойынша pretend, go to the bathroom, hide his posters, keep a secret дегендерге be дейміз, яғни бұлар be before болады. Осы 4-еуі. Relax, enjoy the matches, support his team, cheer with his family дегендер now, қазір. Мінекей осылай таңдаймыз. Немесе N, B деп жазып шығасыздар. Яғни екінші тапсырма бойынша бізде speaking, мына сұрақтарға жауап беріп, оны мұғалімге айтасыңдар. Астына жазайын, көріну үшін шамалы үлкейтейін. Answer the following questions, яғни келесі сұрақтарға жауап беруіміз керек. What kinds of sport do your family members like? What is your favorite one? Яғни отбасы мүшелері қандай спорт түрлерін жақсы көреді, ал сенің сүйікті спортың қандай дейді. Отбасы мүшелерін жалпы айтсақ болады. My family members, яғни бәріне ортақ болса, немесе жеке-жеке айтсақ та болады. Like volleyball, бәрі бірге ойнайтын болса, tennis and basketball, for example. Кез келген спорт түрін жаласыңдар, және одан кейін өзіңнің сүйікті спортың my favorite one, немесе my favorite sport бәрібір, is skating, мысалға, коньки тебу. Келесі сұрақ. Do you play sport? What sport do you play? Why? Яғни қандай ойындар ойнайсың деген сөз, үште өткені play тұр, I play. Енді әртүрлі қылып жазып жатырмын, сендерге сөздік қор бәрін қолдану үшін. I play rugby. Біз әуелі деп жауап беруіміз кереккен, өткені do мен сұрақ қойып тұр. Yes, I do деп қысқа жауап берсек болады. I play rugby. Why? Неге дейді? Because it is very useful. Өте пайдалы дейді. For my muscles дейін. Мысалы, мен бұлшық еттеріме. Do you prefer playing sport or watching it? Ойнаған дұрыс па, яғни, или көрген жақсы көресің ба? Ойнаған дұрыс деп айтайық. I prefer playing sport than watching. Көруге қарағанда ойнаған жақсы көремін. Неге дейді? Because біз спорттың пайдасын айтуымыз керек, Because sport help us to keep fit. Яғни біз деніміз сау болып қалу үшін көмектеседі деп айтайық. What is the most popular sport in your country? Біздің еліміздегі ең атақты спорт. Толық жауап берсек, the most popular sport is boxing and football, немесе қазақша күресті айтайық, wrestling, күрес. And wrestling in my country. Do you like it? Yes, немесе no деп жауап бере аласыздар. Yes, I like
them дейміз, өйткені біз екеуін айтып жатырмыз. Біреуін ғана айтсаңдар ит болады. What are the advantages of playing sport? Сол спортпен айналысудың жақсы жақтары, артықшылықтары қандай? Спорт бір маңызды бөлігі деп айтайық, is the main part of our life. Because without health, яғни денсаулықсыз біз ешнәрсе істей алмаймыз. We cannot do anything. Ешнәрсе істей алмай қаламыз, иә? Так, бірінші лайық денсаулық деген сияқты айтайық. Health is above wealth дейік. Яғни байлықтан жоғары тұрады дейік. Неке, осылай жазасыздар. Мына жаққа қазір мен жазып шығайын, түсінбей қалғандар болса. Биға pretend, bathroom, poster, secret. Иә? Би дейсіздер мысалы. Bathroom, secret, poster. Қалғандарына N деп жазасыздар. Бұл үшін сіздерге барлығы 13 балл беріледі екен. Және біріншісін дұрыс тапқан үшін 8 балл, екіншісіне 5 балл, 5 сұраққа. Және барлығы 13 балл. Тағы да сұрақтарыңыз болса, маған комментарияға жазып, және видео ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар. Goodbye, good luck.